Құрметті оқырмандар, қазір соңғы кезде интернетте өзін дәрігермін деп таныстырып жүрген алаяқтардың көбеюіне байланысты сіздерге өзім таныстыруды жөн көрдім. Мен 2014 жылы Алматы облысы Көксу ауданы Балпық бекетіндегі Қазақ орта мектеп гимназиясын алтын белгіге аяқтағам. Және сол жылы Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетіне жалпы медицина мамандығы бойынша грантқа оқуға түстім. 2019 бенен 2021 аралығында осы жерде жалпы медицина мамандығы бойынша бакалаврды аяқтап, 2019 жылы сол университетте, Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетіне интернатураға оқуға түсіп, 2021 жылы дәрігер мамандығын алып шықтым. Және де бұл менің интернатураны бітірген жалпы куәлігім. Ал бұл менде сертификат, яғни ол медициналық практикаға қатыса алады және адам емдеуіне болады деген. Сондықтан, құрметті оқырмандар, өздеріңіздің кімді тыңдап жүргендеріңізді білгендеріңіз дұрыс. Мен тіпті еговтан жазып іздеп көрсеңіздер де болады.